Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәулік ақпараттық бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Гүлбаршын Ақатова. Қалада қалта ұрысы ұсталды. 12 сәуір күні полицияға әйел азаматша хабарласып, номері 27-ші бағыттағы автобуста 18 000 теңге ақшасымен құжаттар салынған әмиянынан айырылып қалғанын жеткізді. Қоғамдық көлікте жедел іздестіру шарасын өткізген тәртіп сақшылары 32 жастағы ақтөбелікті ұстады. Ұрыдан тек әмиян мен құжаттар табылған. Ақшаны қажетіне жұмсап үлгеріпті. Келген шығын көлемі 30 000 теңгені құрайды. Бұл дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ал ұрының өзге қалта ұрлықтарына қатыстылығы тексеріліп жатыр. Мұндай оқиғалардың жиіліп кетуіне байланысты полиция қоғамдық көлікте аса сақ болуды ескертеді. Егер қалтаңызды өттеп кетсе, дереу 102 номеріне қоңырау шалыңыз. Бес қонақ жылдағысынан айнымады. Жеңіл киімге көшкен ақтөбеліктерді әбігерге салды. Басталған аптаға синоптиктер болжамы қандай? Әлия Басығараева толықтырады. Қыс киімдерінен арылып, жеңіл жүруге көшкен тұрғындарды табиғат мінезі алдап соқты. Кеше ғана күн жарқырап тұрып, кеш қарая жауын шашын басталды. Ал бүгін таңнан ауа температурасы +6 градус шамасын көрсетіп, қарарлы жаңбыр жауды. Сәуірдің алғашқы 2-10 күндігі бес қонақтың енетін уақыты. Демек, кенеттен болған ауа райының құбылысы осы ырымға сай болу керек. Жергілікті синоптиктер салқын күндер осы аптаның соңына дейін жалғасады деп болжайды. Енді біздің Ақтөбеде ауа райы өте жақсы болып тұр ғой қазір. Бірақ баяғы аталарымыз, әжелеріміз айтқандай, нағыз бес қонақ мынау өзінің уақытымен. Енді егін шығады, жақсы болады, адамның таза ауаға да. Енді бес қонақты мынаны неткен жаңбыр Алла Тағала берген өте жақсы ғой деймін. Бес қонақ сәуірдің 8-не кіріп, 18-не шығады. 5-6 күн әрі-бері ауытқуы да мүмкін. Ауырайын бағып отыратын ырымшылы ата-бабамыз бес қонақ адамдарға жайсыз болғанымен, егіннің бітік шығуына септігі мол екендігіне сенген. Қазір бәрі байқағандай, ауаның температурасы төмендеп кетті. Алдымызда ауаның температурасы көтеріледі. Түнде бүгін жауын шашын болады, шамалы облыс бойынша. Қала бойынша жауын шашын болмайды. Желдің бағыты солтүстіктен болады. Желдің қысымы 9-14 метр секундына, қала бойынша 5-10 метр секундына. Ауаның температурасы түнде 0-5 суық, күндіз 5-10 жылы. Бірағында ауаның температурасы осы апта бойынша көтеріледі. Аптаның соңында ауаның температурасы түнде 5-10 градус жылға шейін көтерілсе, күндіз 18-23 градусқа шейін жылы болады. Қала бойынша 18-20 күндіз, түнде 8-10 градус жылы. Бес қонақта ырымға берік жандар жеңіл-желпі киініп, алыс сапарға жолға шықпауға тырысады. Малды тым ұзатып, өріске жаймайтын болған. Бес қонақта 5 күн бойы 5 түрлі ауа райы болжанатын болған. Сондықтан үлкендер мен синоптик мамандардың ескертуіне құлақ түрген абзал. Әлия Басығараева, Жаслан Жұбай, Тәулік. Өзге де жаңалықтар жөнінде, облысымызда бір қызметкердің орташа айлық жалақысы былтырғымен салыстырғанда 9%-ға өскен. Соған қарамастан еңбекақы көрсеткіші бойынша республикада 8-ші орындамыз. Өңірімізде ең жоғары жалақыны Хромтау ауданының тұрғындары алса, Ойыл ауданының тұрғындарына ең төменгі айлық тиесілі. Тақырыпты тілшіміз Ақбаян Сұлтамұратова тарқатады. Мемлекеттік статистика агенттігі қазақстандықтардың наурыздағы орташа атаулы жалақысын жария етті. Ол 108.857 теңгені құрады. Өткен жылдың дәл осы мерзімен салыстырғанда көрсеткіш 8.12% артқан. Нақты таза өсім 1.13% ғана құраған. Салалық құрылымдарға бөліп қарастыратын болсақ, жалақыны жақсы табатындардың көшін тау-кен өнеркәсібіндегілер бастап тұр. Қызметкерлердің орташа жалақысы 221.000 теңгені құрайды. Бұл орташа республикалық деңгейден 2 есеге артық. Айлығы ең азы ауыл, орман және балық шаруашылығының қызметкерлері. Орташа айлықтары небәрі 48.555 теңге. Облыстағы жағдайға оралсақ, ақпандағы бір қызметкердің орташа айлық атаулы жалақысы 87.342 теңгені құрады. Көлік қызмет саласының қызметкерлері облыста ең үлкен жалақы алатындар. Орташа жалақы мөлшері 122.484 теңге. Білім саласының қызметкерлерінің жалақысы 60.780 теңгені құрады. Соған сәйкес денсаулық сақтау саласында 68.978 теңге болды. Ең төменгі жалақы ауыл, орман және балық шаруашылық қызметкерлерінің сақталуда. Ол 46.442 теңге құрады. Бұл облыс бойынша орта көрсеткіштен 46.8%-дан құрайды. Өңірлік бөлімісте ең жоғарғы жалақы Хромтау ауданында сақталуда. 108.268 теңге құрады. Ең төменгі жалақы аудандар бойынша
ойлауданда ол бізде 52780 теңгені құрады. 42 жастағы Серік Есмұхамбетов қаланың тазалығына жауапты жұмысшылардың бірі. Қолға таза 46-47 мың, демалыс күндері тынбастан еңбек етсем 49 мың теңге аламын дейді. Жолдасы да көше сыпырушы болып еңбек етеді. Азғандай жалақыға шүкіршілік ететін Есмұхамбетовтер жалақыларынан жырып, белгілі бір бөлігін қажетіне жаратуға жинайды екен. Әйтпесе олардың жалақысын астынан банктер несие рәсімдемейді. Көше жинайтын рабочыларға бір 100 мың төлеу керек. Ол аз болмайды. Сонда адамдарда жас жігіттерде қыздарда өздері 100 мың ақша үшін суда өсім жұмыс істейді. А бұлай 46-47 мың жастарға аз да болады. Жалақыдан жалақыға қарап қарыздан қауғаланбас үшін орташа жалақы 100 мың болуы тиіс. Ақтөбеліктердің пікірі осыған саяды. Қазіргі жастар нормальный мінету үшін 150 мыңнан кем алмау керек қой, 1000 доллардан. Қазір деген бәрі қымбатшылық. Әсіресе жастарға мен айтам, білмеймін, жастарға көп айлық керек сияқты. Аз ғой. Кісілердің балдары бар. Ол қалай енді 87 мың ақша, квартирдердің ақшалары бар, бүтін услугаларын бәрі қымбат. Жету жетпейді ол да қазір. 200 мың, 300 мыңдай керек. Әркімнің несіне қарайды, отбасына. Отбасы көп болса, біраз керек ақша. Енді бір екі адам болса, онда болатын сияқты вроде бы. Кажется, мен өзім мысалы 51 мың пенсия алам, жолдасым алады, шүкір жетеді енді. Ақбай Сұлтанмұрат, Марат Аққажанов, Тәулік. Қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы өңірімізде алғашқы нәтижесін берді. Былтыр басталған игі шараға қатысып, баспаналы болуға ниеттенген жас отбасылардың алғашқы легі іріктелді. Алдағы жұма күні 216 пәтер иесіне жолдама беріледі. Бүгін үй кезегіне іліккен ақтөбеліктерден құжат қабылдау жұмысы қорытындыланды. Жиынға қатысып қайтқан тілшіміз Әлия Басығараева. Баспанаға зәру 1100 жас отбасы арасынан іріктелген 216 үміткердің бағы жанды. Енді олардың төлем қабілеттілігін Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамының облыстық филиалы жіті тексереді. Бұл сыннан сүрінбей өтсе пәтер кілтіне қол жеткізеді. Қала әкімінің орынбасары Қуантхан Әлімов бүгін қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша жүзеге асырылған шаралардың айқындылығын жария етті. Тұрғын үйдің берілуін бақылауға алатын комиссия мүшелерінің басын қосты. Үміткерлердің құжаты 30 күн бойы жан-жақты тексерілген. Ең жоғарғы 145 балға қол жеткізген отбасында 4 баласы бар. Ерлі зайыптылардың отбасын құрғанына 7 жыл. Бұл да ескерілді. Әр жылға 3 балдан қостық. Ал ең төменгі балдық көрсеткіш алған жас отбасының әлі баласы жоқ. Бірге тұрғанына небәрі 2 жыл. Осылайша әр пәтер иесінің мүмкіндіктерін отбасылық жағдайын ескердік. Мүгедек жандар үшін де бал қосылды. Құжат тексеру барысында сәйкес балға жеткен жанұялар тіркелу мерзіміне байланысты алға шығарылған. Жанаргүл Дүйсекенованың айтуынша, аты жөні тегі бір ақтөбеліктерде болыпты үміткерлердің арасында. Қателік жібермес үшін бұл шаңырақ иелерінің құжатын комиссия мүшелері егжей-тегжейлі қараған. Мына іріктелген 216 үміткерге алдағы күні жолдама берсек деген ұсыныс түсіріп отырмыз. Себебі алда банк тексеру керек. Талапқа сай шаңырақтың кірісі 46 мың теңгеден төмен болмау керек. Өкінішке орай екі үміткердің құжаты кейін қайтарылды. Алғашқысы жұмыс орнынан берген анықтамада еңбекақысы 50 мың теңге деп көрсеткен. Салық зейнетақыға ұстайтын жарналарын көрсетпеген. Ал екіншісінде ерлі зайыптылардың бірінің жасы 29-ға толып кеткен. Нұрақтөбе ықшамауданынан пәтерге қол жеткізетін жас отбасылар 8 жыл бойы пәтер ақысының 50% банкке жинауы керек. Пәтер үшін жалға ақы төлемейді. Коммуналдық төлемдерді ғана өтеп тұруға міндетті. Іріктелген 216 үміткердің тізімі қала әкімдігі сайтында және жергілікті басылымдар бетінде жарияланады. Әлия Басқараева, Жасан Жұбай, Тәулік. Жастар және сайлау осындай атпен бүгін Ақтөбеде дөңгелек үстел өтті. Оған облыс әкімі Архимед Мұхамбетов пен Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының хатшысы Бақыт Мелдешев қатысты. Кездесуге сондай-ақ қаламыздағы жоғары және орта оқу орындарынан студенттер келген. Ал бірқатар білім ошақтарымен байланыс онлайн жүйесінде жүргізілді. Семинар жүргізіп жатырмыз, лекция жүргізіп жатырмыз. Осы облыс бойынша осы 1 апрельден бастап бір айдың ішінде бүкіл университеттер болсын, вуздар болсын, мектептер болсын, осындай жұмыстардың бәрі жүргізіліп жатыр. Оның үстіне тағы бүкіл Қазақстан бойынша осы жастардың арасында біз конкурс жарияладық. Сол конкурс қағаз жазу ретінде осы біздің сайлау жүйесін түсініктемесін өздері қалай түсінеді, өз білімдерін көрсетеді.
Орталық сайлау комиссиясының қатысы Бақыт Мелдешевтің айтуынша, қазіргі кезде 30 жасқа дейінгі жастардың сайлауға қатысу белсенділігі өте төмен. Осыған орай еліміздің барлық оқу орындарында үгіт насихат жұмыстары қызу жүруде. Бүгінгі өткен басқосуда осы игі бастаманың жалғасы. Шара соңында 18 жасқа толған студенттерге сайлау куәліктері табысталды. Бүгін Ақтөбеден отан қорғау үшін биылғы жылдың алғашқы сарбаздар легі аттанды. Медициналық тексеруден сүрінбей өткен 40 шақты сарбазды атанылар мен туған туыстары облыстық қорғаныстер жөніндегі департаментінде салтанат түрде шығарып салды. Сарбаздар бір жыл бойы Алматы қаласы маңындағы әуе қорғаныс күштері әскери бөлімінде қызмет етеді. Жұлдыз Мейірханова жалғастырады. Ең бірінші болып, әскерге аттанға отырғанда өте қуаныштымыз. Ақтөбенің намысын, абыройы үшін, барлығымыз ауыз біршілікте болып, ел қорғайтымызға, отан алдындағы, борышымызды ақтайтымызға сеніндімін. Армияға бұл, өз еркіммен баратын бұл, армия өші жақсы ғой, су жетіп келген жақсы армияға. Үйренем ғой, уақыт бере ғой, көрім. Әскердің тәртібі қандай, қорықпайсың ба? Жоқ, несіне отырам, қорықпаймын. Қашан үйренемін білесің? Бұйырған мені ғой, үйренеміз. Бұйырса төземіз ғой, еркекпіз ғой. Осылай деген сарбаздар Алматы қаласы маңындағы әуе қорғаныс күштері әскери бөліміне аттанып барады. Айтуларынша өз еріктерімен сұранған. Сарбаздар әскердің қатал тәртібіне үйреніп алған соң әуе техникаларымен танысады. Оларды бүгін ата-аналары, достары, туыстары күннің күрт суытуына қарамастан көңілді шығарып салды. Немересін әскерге шығарып салу үшін Шалқар ауданынан арнай келген Құлекен Шәріфтің өзі Германия мемлекетінде 3 жыл 6 ай бойы әскерде болған. Ақсақалдың алтылы отан қорғаған, үлкені Ауған соғысының ардагері, екіншісі Европаға барған. Бейбітшілік болып, халқымыз аман болып, әр уақытта осы кеткен балаларымыз аман сау отанына оралса екен дейміз ұясына. Бізден өзі бұрынғыдай емес шығарып, бұрын деген бізді өз баласындай көріп, тәрбиелеп, Германияда жүргенімізде сондай құрметтеп еді. Бүкіл батальонда жалғыз қазақ болдым мен. Қазіргі балалар енді өзіміздің қазақ арасында жүріп, өліп келіп басын етіп атыр айырмашылық бар шығар деп ойлайын. Жоспар бойынша ертең 15 сарбаз тағы Алматы қаласына аттанады. Бозбалалар шекара қызметіне маршыттанады. Облыстық қорғаныс істері жөніндегі департаменті бөлім бастығының орынбасары Мейірбек Сансызбаевтың айтуынша жыл санап әскер қатарына сұранушылардың қатары көбейген. Дегенмен олардың 20%-ын жіберуге ғана мүмкіндік бар. Әскерге бару үшін негізгі сарбаздар барлығы өзінің ниетімен ғана алынады. Сонымен бірге ол біздің жаңа өзіміздің заңымызға байланысты, және конституциямызға байланысты, олар өз елін қорғау әскерге болу міндетті. Әуе күштеріне баратындарға барлық қорғаныс министрлігіне баратын сарбаздарға сондай талап бірдей қойылады барлығына. Биыл 1000-ға жуық ақтөбелік жігіт әскер сапына алынады. Олардың көбінесе шығыс өңіріне, Атырауға, Астана, Шымкенттегі әскери бөлімдерге жіберіледі. Жұлдыз Мейірханова, Александр Людиновсков, Тәулік. Бұқаралық ақпарат құралдарымен тиімді қарым-қатынас бүгін Ақтөбеде үкіметтік емес ұйымдар өкілдері мен журналистерге арнап өткізіле бастаған семинар-тренинг осы тақырыпты қамтиды. Құқықтық медиа орталық қоғамдық қор ұйымдастырған семинарды Қырғызстаннан шақыртылған маман жүргізуде. Айман Болатқызы толықтырады. Ақтөбеде семинар-тренингті өткізіп жатқан құқықтық медиа орталығы қоғамдық қоры тренинг жүргізуге Қырғызстаннан білгір блогшы, сол елге танымал ақпараттық сайттың бас редакторы Бектұр Ескендір арнайы шақыртылған. Екі күн бойы семинарға қатысушылар үкіметтік емес ұйым және журналистер арасында тиімді қарым-қатынас орнатуды үйренетін болады. Семинар-тренингке осы тақырыпқа қызығушылық танытқан Орал мен Ақтөбенің жастар ұйымдары өкілдері, жас журналистер, блогшылар қатысып жатыр. Әсіресе журналистердің әлеуметтік желілермен жұмыс істеуі өте маңызды. Өткені журналистер жұмысы көбінесе әлеуметтік желілермен байланысты. Және осы семинарда көп нәрсе үйренем деп үміттенеміз енді. Үкіметтік емес ұйымдар белгілі бір топтың мүддесі үшін құрылады. Мәселен, студенттердің қоғамдық бірлестіктері, жастар ұйымдары, әйелдер құқығын қорғайтын үкіметтік емес ұйымдар, балалар мен жасөспірімдер, мүгедектер бірлестіктері бар. Жыл санап олардың саны артып келеді. Әр үкіметтік емес ұйым өзіне тән мәселеге қоғамның назарын аударуды көздейді. Ал осы жолда оларға журналистің қызметі қажет. Қырғызстанға танымал ақпарат сайтының бас редакторы Бектұр Ескендір бұл орайда Қырғызстан мен Қазақстандағы мәселе бірдей дейді. Журналист пен үкіметтік емес ұйым арасында байланыс жоқ. Қазақстанда тоже, наверное, все-таки, я думаю, тенденции похожи. Қырғызстан мен Қазақстан
Қазақстанда бірдей жағдай, үкіметтік емес ұйымдар мен журналистер арасында ешқандай байланыс жоқ. Оған екі тарапта жауапты. Үкіметтік емес ұйымдар көбіретте өте қызықты мәліметтерге иелік етеді. Олар өздігінше зерттеулер анықтау жұмыстарын жүргізеді. Бірақ бұл жөнінде ақпарат таратпайды. Журналистер, яғни біздер ақпараттарды алдымызға әкеліп, аузымызға салып бергенге әбден бой үйретіп алғанбыз. Үкіметтік емес ұйымдардың немен айналысып жатқанда шаруамыз жоқ. Үкіметтік емес ұйымдар мен журналистердің әріптестік байланысын нығайтса жетістіктерге жетуге болады. Семинар барысында үкіметтік емес ұйым мен журналистің бірігіп жұмыс жасауына кедергі келтіріп тұрған мәселелер талқыға түсіп жатыр. Сондай-ақ журналистер үшін аудитория таңдау, ақпараттық ілік табу, репортажға басты кейіпкерді дұрыс пайдалану, газет, радио, телевизиялық сұхбат ерекшелігі түсіндірілсе, үкіметтік емес ұйым мүшелері ақпарат парағын дайындау, сұхбат бере білу, журналист пен аудиторияның қызығушылығын ояту, медиа стратегия әзірлеуге машықтануда, ғаламтордағы әлеуметтік желілер арқылы жұмыс жүргізуде басты назарда. Айманбулатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Дүйсенбінің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.